Түркістан облысы инвестиция жөнінен республикада көш бастап келеді. Бұл аймаққа 888 миллиард тенгенің инвестициясы тартылды. Оның ішінде шетелдік компаниялардың үлесі 685 миллион долларға тең. Бұл туралы облыс әкімі Дархан Сатыбалды мәлімдеді. Облыс әкімінің есеп беру брифингіне 50-ден астам журналист қатысты. Дархан Сатыбалды облыс экономикасы үшін инвестицияның маңызы жоғары екенін атап өтті. Биыл шетелдік алпауыт компаниялардың қатысуымен 6 инвестициялық жоба жүзеге асырылды. Атап айтқанда, өнеркәсіп жылыжай кешені, алюминий бұйымдарын шығару, өндірістік тоңазытқыштар шығару, каустикалық сода, ПВХ, кальций карбид, акциямен шығаратын зауыт, фосфорит кендерін өңдейтін зауыт, мұнай өңдеу зауыты. Бұдан бөлек қазан айында Түркістан қаласына 127 шетелдік компанияны шақырып, 301 миллиард тенге көлемде 35 меморандумға қол қойылды. Осы келісім арқылы дрон, бейнекамера, медициналық жиһаз, тұрмыстық техника өндіретін кәсіпорындарды ашу жұмыстары басталды. Түркістан облысы халқының 80% ауылда тұрады. Сондықтан ауылды қажетті инфрақұрылыммен қамту кезек күттірмейтін мәселе, деді аймақ басшысы. Облыста жалпы 2,1 миллион тұрғын, немесе 97,9% ауызсумен қамтылған. Биыл қосымша 30 елді мекен жаңадан ауыз су құбырына қосылып, 13 елді мекенің тозған су жүйелері жаңартылады. Нәтижесінде халықты ауызсумен қамту деңгейі 98,6%-ға жетеді. Өңірде табиғи газбен қамту жұмыстары жүйелі түрде орындалып жатыр. Бұған дейін 510 елді мекен көгілдір отынға қосылса, биыл тағы 47 елді мекенге сұйық отын жеткізілмек. Яғни бұл жыл соңына дейін облыс халқының 85% табиғи газға қол жеткізеді деген сөз. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 KZ, Түркістаннан.